Артыңа бұрылсаң, бастаған ісіңнің берекесі келіп, бітіп келе жатқанын көрсең, алдыңа қарасаң, әлі де қол қусырып отырып қалмай, діттеген жеріңе жететініңді сезсең, бұдан асқан бақыт бар дейсіз бе? Эфирде Сара Сөз. Сара Сөздің бүгінгі қонағы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, құрмет, парасат ордендерінің иегері, профессор Ләйлә Ақназарқызы. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қалыңыз қалай? Аман есен жүріп жатқан міне. Карантиннен кейін, пандемиядан кейін. Міне жазың қалай болғанда байқамай қалдық. Күніңізді қалай өткізесіз? Мынау қанға сіңіп кеткен, таңғы алтыда тұрамын, мен міндетті түрде алтыда тұрамын. Бәрін айтып берейін бе? Айтыңыз, айтыңыз. Таңертең тұрамын да 200 грамм су ішемін. Су ішемін де балконға шығамын да бәріне рахметімді айтамын. Күннің шыққанына, желдің ескеніне, судың сылдырлап аққанына бәріне сәлем беремін, рахмет айтамын. Мен сонан кейін кішкене бір 5-6 минут өзім дене шынықтырумен дайындаламын. Сонан кейін сол ары қарай жұмыс басталады. Күніңізге есеп бересіз. Міндет не істедім, не қойдым? Жатарда, әсіресе жатар алдында бүгін не істедім, қандай алдыма қойған мына мақсаттарымды және соның бәрін саралап өзіме анализ жасап. Кімді ренжіттім? Міндетті түрде. Енді адам болғаннан кейін біреуді ренжітесің, біреуді қуантасың, бірақ жасың келгеннен кейін адам деген қасыңдағы жүрген адамдарды ренжіткің келмейді екен. Соны үйге барған өзің қиналасың, неге ренжіттім, әттең айын көп болады екен. Жасың келген сайын. Мен сонда енді қатты ренжітпеймін енді, кешірім сұрайтындай. Кешірім сұрайтынды қатты ренжітпеймін ешкімді. Егер де қоғамда жара болып жатса, театр оны емдеуге не бәрі жақсы болады деп сендіруге тиістеміз. Театр сол жақты саусағымен нұсқап көрсету керек. Сонда ғана қоғам алдындағы парыз өтеледі. Бүгінгі қоғамда біздің театрдың парыз өтелуде ме? Нұркен, осы сұрақты бар ғой, театр деген ол идеологияға ешқандай қатысы жоқ деп баяғдан, осыдан 25-30 жыл бұрын мен Болат Атабаевты білесің ғой, режиссер? Сонымен бірге келді. Театр ешкімді тәрбиелемеу керек, театрға ешкім соншама ақылды сөздер, трибуна болмау керек деп Болат Атабаев кезінде айтып кеткен. Бірақ та мен ойымша қателік. Келіспейсіз ол? Келіспеймін. Себебі бар ғой, театр ол идеологияның нағы жүрген жері. Өзің ойлашы мысалы, біз қазір қазақ тілін қалай дамытсақ екен деп айғайлап шулап жатамыз. Тарих жайлы қаншама дүниелер айтамыз. Салт, дәстүр, өзіміздің, соның бәрін біз айтамыз. Соның бәрін біздің театрдан шықпай ма? Қазақ тілін, әдеби тілін, пропаганда жасайтын, жарнама жасайтын жер қайда? Ол тек қана театр. Менің көршілерім американдықтар. Солар біздің театрға жиі келеді. Сонда не үшін келеді? Қазақ әдеби тілін есту үшін келеді. Қандай керемет тілдерін? Әуезовтың тілі, Мүсіреп әдебиетінің қандай тілдер? Қандай керемет? Сонан кейін бұлай қарасаң қазіргі жастар деген жастарға керек бұл. Өсіп келе жатқан. Олар қазір далада жүрген тілмен сөйлейді. Бара ғой, келі ғой, бірдеңе ғой, сұмдық. Сол театрда сақынаға шығып кетіп жатқан жоқ па қазір? Мен ол үшін драматургия мықты болу керек. Біздің енді драматургтерге алтын сырға, ой, біз драматург, біз енді драматургия деген қазақ елінде, қазақ жерінде ол деген жас мамандық қой. Жас мамандық, ол деген әбден қанға сіңу керек қой, оның түсіне тереңге, бізде драматургтер өте аз. Өте күрделі жанр. Өте күрделі, бұл сценарий емес, бұл әдеби емес, бұл драматургия, оның шиеленіскен жер бар, кульминациясы бар, оның неше түрлі завязка дейді, развязкалар бар. Енді өзің енді театрда істегенінген оның бәрін білесің ғой. Мысалы Шекспирді алайық, Шекспирде оқып жатқан кезде Чеховты алайық. Енді дүние жүзін бәрі Антон Павлович Чеховты қояды. Ол арман. Кейбірде біздің драматургтер бізге ренжиді. Неге бізді ойнамайсыңдар, не қайдағы жоқ, орысты қайтесің деп, мынау ағылшын. Ол деген дүние жүзілік шедевр. Біздің режиссерлер қазіргі таңда шетелдік драматургияны сахналауға шебер. Бұл сөз онда бізде драматургия жоқ деген сөз бе? Жоқ, олай айтудың қажеті жоқ. Бізде драматургия бар. Мысалы Мұхтар Әуезов. Мұхтар Әуезовтің қара көзі қандай?
қарапша қобыландысы қандай. Сонан кейін Ғабит Мүсіреп, бізде Қозы көрпеш, бізде драматургия бар. Дулат ағай Исабековтың пьесалары. Қазір міне Роза Мұқан. Роза Мұқанның мен мысалы екі пьесасына қатыстым, ойнадым Әуезов театрында. Сонан кейін Әуезов театрында, сонан кейін Фариза апайға арналған өзім коммерциялық бір театральный постановка болды. Сонан кейін қазір жаңа Молдағали, режиссер Фархат Молдағалиев, иә. Айнур Көппасарова продюсері болды. Өте плодотворный жұмыс болды, шын айтсам. Осы жерде бір сұрақ қояйыншы. Сонда Фариза спектаклінде енді көрермен жылы қабылдады ғой, жақсы қабылдады, мен өзім де көрдім. Тағдырдың рөлін сомдадыңыз. Ләйләнің өміріндегі тағдырдың рөлі қандай? Ондай сұрақты жиі қояды. Мынау жасап жатқан, ойнап жатқан образыңыз сіздің өміріңізге қатысы бар ма деп мені көп сұрайды. Мынау сен өзіңнің жаныңның, жүрегіңнің бір бөлшегін соған бересің ғой, сол образға бересің ғой, ізденесің ғой. Әрине сен адам болғаннан кейін, индивидуум болғаннан кейін, да әрине сен өзіңнің бөлшегіңді сол образыңа қосасың міндетті түрде. Енді бұл көркем дүние ғой. Фариза мен тағдыр екеуі бір-біріне кездеседі. Иә? Тағдырмен бетпе-бет кездеседі. Бұл деген екі измерениеде өмір сүріп жатқан адамдар сияқты ғой. Измерение дегенді білесің бе? Қазір мынау театральный жанрлар көбейіп кетті ғой. Yeah. Неше түрлі театрлар ашылып жатыр, иә? Жаңа міне театр ол иммерсивный театр деген ашылды. Иммерсивный театр деген ол деген міне тура қазір мені Мәскеуде бар екен, Санкт-Петербургте, сонан кейін Америкада енді-енді келген театрлар екен. Сонда көрерменді талпындыру, өздері шақыру, қызықтыру екен. Көрермен театрға келгенде міндетті түрде маска кеткен. Маска ол еш нәрсені ешқандай өздерінің формасы ғой сонда. Иә, маска. Күлмейді де, жыламайды да, мына қатып қалған маска кеткенсің де, сонан кейін үлкен мынандай площадкада бірнеше бөлмеде анау постановка ойын ойналады екен. Ал көрермен сонда өз қатысып жүреді екен. Сонда көрермен күлуге де болмайды, сөйлеуге де болмайды. Сонда екінші екі измеренияда өмір сүргендей өзім көрінеді екенсің де, содан қатты әсер алады екен көрермен. 2002 жылы Қазақ ұлттық музыкалық академиясында театр және режиссура кафедрасы ашылды. Соны басқардыңыз. Енді оны жалғыз мен ашқан жоқпын. Әзірбайжан Мадиев және менің жолдасым Юрий Иванович Ханинга үшеуміз бірге аштық. Шәкірт тәрбиеледіңіз. Шәкірт тәрбиеледік. Таланттар аз ба, көп пе? Таланттар аз ба, көп пе? Мынау талант, талант деген бар ғой Нұркен, иә? Ол ананың сүтімен келеді. Әр адам ол талантты. Таланттарын жатырда жатқанда адамның қанына сіңетін дүние деген. Ананың сүтімен келеді, иә? Ол адамның бәрі талантты. Ал сол талантты қай жолға бағыттайсың, ол адамға байланысты. Оған ең бірінші еңбек. Және ұстазға байланысты. Ұстазға, сосын еңбекке, еңбекқорлық керек. Мысалы Паганини айтқан, егер де сенің бойыңда 1% талант болса, 99% тек еңбекпен келеді деп айтады. Еңбектенетін жастар қазір қалай еңбектенетін, күні түні оқитын? Біздің кезімізден Нұркен, иә, бізге сабақты зиялы қауымның жұбайлары берді. Ақындардың, поэт, ақындардың, жазушылардың, иә, үлкен лауазымда академик ағалардың жұбайлары бәрі бізде сабақ берді. Апайларымыз деген көпті көрген адамдар, көпті оқыған, тоқыған апайлар бізге бүкіл өздерінің багаждарын, мынау біздің болашақ қазақтың балалары оқыса екен, білсе екен, мынау тоқыса екен өздерінің кеуделеріне деп бізге бүкіл өздерінің багаждарын бізге берді. Енді сіздерде қазір география дейме, соны... химия дейме, физика дейме, бәрінен де хабарлар болған біз. Біз бүкіл дүние жүзілік классикаларға дейін білетінбіз, иә? Сонан кейін географияны қалай жақсы білетінбіз. Қазіргілерде мен кейбірде сондай жүрегім ауырады. Анау бізге оқуға түсуге балалар келеді ғой. 11-ші класстан кейін біз оларды аламыз ғой. Ғабит Мүсіреп пен Мұхтар Әуезовті ажырата алмайды. Кімнің кім екенін білмейді. Ол кімге байланысты? Ол мектептің программасына, бағдарламасына байланысты ғой.
бұл не деген сұмдық, мен таң қалып. Сонан кейін біз 4 жыл оқытамыз. Біздің 2-3 жылымыз балаларды ана мектепте оқитын бағдарламаны оқытумен өтеді дейсіз. Оқытумен өтеді. Ну, сұмдық енді. Қазіргі жастар білмеймін. Кейбірде ойлайсың, осы ұлттың деградациясы болып бара жатыр ма, бұл не деген сұмдық? Бұл деген мынау адамның IQ-ы тарылып бара жатыр ма, ешнәрсе қабылдамай ма? Хотя бәрі айтып жатыр, IQ деген ол деген керемет дүние, ол неше түрлі мынау нелерді алып жатады деп, аты қалайды, информацияларды, иә? Информация, бұл қазір осы интернеттің әсері емес пе? Енді интернетте жаңағы компьютерде бізде отырамыз ғой жаным. Мысалға сіздер керегін аласың, керегі ғашық болсаңыздар, махаббаттарыңыз бір бірлеріңізге хат жаздыңыздар. Кездесудің өзі басқа, иә? Қазір сол махаббаттың өзінің бәрі мына саусақтың күшінде сияқты, сезімдерінің бәрі. Сол телефонмен бір біріне соның кесірі емес. Тағы күлкілі жағдай. Жаспыз ғой біз сонда, апайларымыз, менің жасымдағы апайлар. Мына болашақ жоқ, мына жастар не болып бара жатыр, түк сондай үлкен сыйламайды, түк оқымайды. Енді менің басыма сол келді. Мүмкін заман сондай шығар. Ертең, мүмкін солай болу керек. Бұл шәкірттерде жас келген кезде оларды айтпай ма? Мен ойлаймын, оларды айтады. Қазір жастар оқымайды. Бірақ та менде менен бітірген көп шәкірттерім маған көбісі рахмет айтады. Апай, сіздің арқасында біз білім алдық, оқыдық, тоқыдық. Ұстаз ретінде қаталсыз ба? Қаталмын. Енді жан, оны мен айтқан жоқпын, оны Константин Сергеевич Станиславский өдің өзі айтқан. Театр өнерінде ол армейский тәртіп болу керек деп. Енді театр деген мүлде басқа атмосфера, өзің білесің, театрда мүлде басқа атмосфера ғой. Ол да шынымен де военный тәртіп болмаса, түкте болмайды. Сол тәртіп қазір театрда бар ма? Ол енді адамның... Әзекең айтатын осыны. Ол енді адамның... Әскерде тәртіп, театрда тәртіп. Ол енді адамның өзіне байланысты. Бірақ та қанша айтқанымды тәртіп бар. Таңғы 9-да келесің, 9:30-да келесің, 11-де сенің репетицияң болады, 2-де, 3-ке дейін үзіліс, сонан кейін кешке 5-ден келесің де, 9:10-да тағы үйде қайтасың, үйге барғаннан кейін тағы жұмыс істейсің. Енді бұл деген арпалыс қой, круговорот болып жатады ғой. Театр деген бір ғажап дүние ғой, ғажап әлем ғой. Мен қызға айтайын ба тағы да, мынау театрға келмеген адамдар, театрды мүлде білмейтін адамдар аяқ асты театрға жақсы спектакльге, жақсы кәсіби ойнайтын әртістің спектакліне келсе, ол театрмен ауру болады, ғашық болады. Мен көрдім сондай адамды. Ондай менің көрермендерім көбінесе сондай адамдар. Мен бір дәрігерді шақырып спектакльге, өмір театрға келмеген екен. Сол спектакльді көргеннен кейін ол өзінің жаңағы жұмыс орнына бүкіл бізден театрдан афишаларды сұратып, соны әр кабинетке ілгізіп, театрдың репертуары не жүріп жатыр, қандай спектакль болады, бүкіл қоластындағы жұмысшыларды алып келіп отырды. Сонда маған айтады, мен театрмен ауырдым, мен бұрын неге білмегенмін бұндай ғажап дүниені деп. Театр әлемі ол деген өмір бақи, адамның дыханиясы дейді ғой, соны сезіп отырасың ғой. Мысалы, адам деген бірақ рет өмір сүреді. Ал біз мынау театрда әртіс адамдар біздің бірнеше кейіпкерді сомдаймыз. Бірнеше өмірді. Бірнеше тағдыр. Тағдырды. Ол деген керемет ғажап дүние ғой. Жүрекке ауыр түспей ме осылар? Мен саған айтайын, иә, мен «Ана жүрегі» деген сериалға түскем. Сен сонда менің инстаграмыма бір жігіт жазып жіберіпті. Сол фильмді көріп, сериалды көріп, анау жігіт маған жазып жіберіпті. Өзі Америкада тұрады. Анамның қайтыс болғанына 7 жылдай болған екен дейді. Содан бері әлі анамның басына барған емесін ұмытып кеттім. Енді мына жұмыс бабы мен дейді. Сіздің фильміңізден кейін билет сатып алдым да самолетқа. Анамның басына барып, Құран оқытып келдім. Сізге мың да бір рахмет. Фильм туралы айтып жатсыз ғой. Тәрбиелік мәні бар деген сөз ғой. Біздің өнердің.
менің ойымша театр айта берсін, кәдімгі жасы реформатор режиссерлер айтуы мүмкін, жоқ, театрдың ешқандай тәрбиелік мәні жоқ, ол деген келдің, ол зрелище көрдің, жоқ, ол шоу емес театр. Театрда ой салатын жер. Ой салатын жер. Ойланатын жер. Ойланатын жер, иә. Дұрыс айтасыз. Кино жайлы айтып жатсыз ғой. Қырғыз фильм, Мосфильм, Қазақ фильм киностудиясында киноға түстіңіз көп деген. Қазіргі таңда «Ана жүрегі», «Келінжан» телесериалдар көрерменнің көз айымына айналып үлгерді. Қазіргі қазақ киносының қарқыны қалай? Ой, менің поколениям деп айтамыз ғой. 90-ды көрді, 86 жыл. Сонан кейін қысыроғының ыдырауын көрді. Міне сол кезде біз поколениямыз кішкене шашылып қалдық. Тұңғышбай аға Жаманқұловқа мен мыңда бір рахметімді айтам. Сол кезде қысыроның ыдырау кезінде ол кісі біздің Аузов театрының директоры болған. Сонда сол кісі айтатын, шықпаңыздаршы сыртқа. Ада халық деген тентіреп кетті ғой. Неше түрлі ғалымдар, әртістер бәр базарға кетіп қалды ғой. Театрдан шықпаңдар, театрмен өмір сүріңдерші. Зарплата еш нәрсе жоқ. Театрдан шығармай қойды ғой бізді. Соған мен мыңда бір рахмет айтам. Міне, сонан кейін киностудияларда тоқтап қалды. Бірақ театр бәрібір өмір сүрді. 10 адам келсін, 15 адам келсін, біз бәрібір жұмысты, театр жұмыс істеді. Театр көрерменнен айрылған жоқ. Айрылып-айрылып бара жатып, бәрібір жинап алды көрермен. Қараш қандай құдірет, ә? Театр өнері деген. Сонда енді нағыз біздің жастық шағымызда киноға түсетін кезімізде, ойнайтын кезімізде міне осындай дүние болып қалды. Қазіргі қазақ киносы. Сосын біз Астанаға келдік. Енді Астанаға келгеннен кейін сериалдар басталды. Астанадан адам шақырмаймыз, әртіс шақырмаймыз. Олар бізге қымбатқа түседі дейді. Айналайын кино түсі. Мен вообще соған таңғаламын, а? Сонан кейін өздерінің анау бір сериалдарды көресің, сонан кейін егер кәсіби әртіс түспесе, естественно оның ешқандай несі де болмайды. Сапасы. Сапасы да болмайды. Рас қой енді. Рас айтасыз. Мен осы бір телевидениеде маған мен бір сұхбатқа шақырған. Сонда жап-жас қызда менімен келіп бір екі фильмге түсіпті. Сол қызды таныстырып отырып, мені керемет актриса, өзі әнші, өзі вошым спортсменка, красавица деп сонда таныстырып, ана қыз деген прям біздің жұлдызымыз дейді. Театр мен кино өнері ана мұрының есіне де бармайды ана қыздың. Бұл мен тұрдым да кет қалдым. Да такой біздің мамандығымызды жерге басқандар ғой. Қазір екінің бірі әртіс. Әзекең Жаушы деген фильмді қойды ғой, соның басты рөлінде Жамбыл Құдайбергенов ойнады. Жамбыл Мәскеуде ГИК-ті бітіріп келген, Бабочкинда оқыған әртіс болатын. Соны Әзірбайжан Мадиевич Жамбылды Мұхтар Әуезов театрына Қарагөз спектаклінде Сырымды ойнауға шақырады. Себебі анау керемет, домбырада да ән салатын, дауысы сонда тембр, голос бәрі керемет болатын Жамбылдың. Сонда Жамбыл Сырымның ролін репетировать етіп жүрген кезде, мынандай дәптер ғой рөлді. Қараған кезде олысы сонаны рөлді, образды ашу үшін қаншама зерттеу керек, қаншама еңбек керек. Сонда Жамбыл, кешіріңіздер, мен бұлай сіздер сияқты жұмыс істей алмаймын деп кетіп қалған кезінде. Сондықтан да нағыз кәсіби әртіс ол деген әрбір ролін сомдаған кезде парапір бір докторский защита сияқты болады. Сен тарихын білуің керек, ол заманды білуің керек, оның костюмін білуің керек, оның бүкіл салт дәстүрін бәрін білуің керек. Киноларға енді көп көңілің толмайды. Себебі қазір Голливудтың да фильмін көресің, Италияның да француз фильмдерін көргеннен кейін, құдайым ау, қашан біз сол неге уровеньге көтерілеміз ау деп армандайсың шын айтса. Көш жүре түзеледі дейді. Енді кинолар көп түсіріліп жатыр ғой енді қазір. Деген үміттеміз енді жақсы болады деп. Адамның рухани ізденіс сілкіністері ұшақ сауалдың аясына сияды депті Асқар Сүлейменов. Не біле аламын, не істеуім керек,
үміт артарым не? Осы үш сауалға жауап беріңізші. Не біле аламын, не істеуім керек, үміт артарым не? Не біле аламын? Нау, біз адам үлкен мынау бір галактикада көз қағым ғана өмір сүреміз. Солай ғой. Үлкен дарияда кішкентай ғана бір пешенкамыз. Білу бәрін мүмкін емес. Бірақ менің IQ-ма қанша сият, соны білуге тырысасыз. Білу міндетті. Міндеттімін мен. Себебі мен әртіспін. Художник дейді ғой, суреткер дейді. Ізденіс. А уақыт деген бір орында тұрмайды. Заман бір орында тұрмайды. Жаңалықтар қазір көп. Соның бәрінен сен біліп отыруың керек, оқып отыруың керек, тоқып отыруың керек. Екіншісі не дедім? Не істеуің керек? Іздену керек, оқу керек. Үміт артарым не? Үміт артарым енді олар мен балаларым, немерелерім, шәкірттерім. Ұрпағыңыз. Ұрпағым міндетті түрде қазақ елі, қазақ жері, санымыз көбейсе екен дейм. Бүкіл дүниежүзі қазақ елін білсе екен. Қазақ тілі біздің тіл өте әдемі тіл ғой. Осы туралы бір монологыңыз бар еді актриса спектаклінде, қазақ тілі туралы. Есіңізде ме? Екеміз бірге оқығанбыз. Бірге ойнағанбыз. Қазір енді уақыт деген көп өтіп кетті ғой, есімде. Сізге арнайы жазылған пьеса? Жоқ, арнайы жазылған емес, ол жазылған дүние болды. Бірақ та сол кейін, көптен бері қойылмағаннан кейін, Дулатаға кейбір дүниелерді маған арнады енді. Себебі мен өз монологтарымды оқыдым, ойнаған спектакльдерімді. Сонда бір керемет монолог бар. Сол монологта... Қазақ театры ешкімге керек болмай қалса, барлық қазір көбісі шетелге жұмысқа кетіп жатыр. Сонда мына театр керек, мына сен әртісің, керек болса не істейсің? Одан шетелге барып пол жуған жақсы емес пе дейді. Сізге айтады ғой. Маған айтады. Сонда мен егер сонда айтамын. Мен онда қазақ тілі кімге керек сонда? Деп, шетел тілін үйрен. Соны үйрен, соны театр, актер, әртіс деген не керек саған дейді ғой сізге. Мен онда қазақ театрында, қазақ тілінде сөйлейтін ең соңғы актриса, қазақ актрисасы мен боламын деп. Осы жерде көрермен қол соғатын. Қол соғатын. Міндетті түрде. Соның өзінен 20 жыл өтіп кетті мен. Иран Ғайып ағамыздың «Мен ішпеген у барма» спектаклінде Айгерімнің рөлін сомдадыңыз. Қандай Айгерім? Абайдың Айгерімі қандай болды ол кезде? Ол деген бар ғой, «Мен ішпеген у барма» Иран Ғайыптың пьесасы бойынша Асанәлі Ағашымов қойды, Айгерімнің рөлі. Ол постановка мүлде басқаша болды. Ол кезде Құнанбайдың өте үлкен платформаға көтерді. Құнанбайдың образын. Сонда Айгерімнің рөлін ойнадым. Ізденіс үстінде түстік әрине. Мүлде басқаша. Мүлде қазіргі ойнап жүрген біздің қыздардың Айгеріміне мүлде ұқсамайтын Айгерім болды. Менің Айгерімім ол деген өнерлі. Абаймен... Абай ғашық болатын Айгерім дейсіз ғой. Абай ғашық болатын, тек қана әйел ретінде емес, жан дүниесіне де ғашық болатын Айгерімді ойнауға тырыстым. Абайдың талғамындағы Айгерім. Интеллект, ол кезде Айгерімнің рөлі онша сондай үлкен емес енді, бірақ та монологы керемет еді. Абайға қаттын алып, ренжіп жүрген кезде оқылатын монологы. Қазіргі Айгерімдер көріп жүрсіз қой спектакльдерді. Неге екенін білмеймін, қазіргі режиссерлар Айгерімге көп мүмкіншілік бермейді, көңілде бөлмейді. Ал былай қарасаң, Абай атамыз деген Айгерімді Тоғжанға ғашық болып, қазақ үйде отырған кезде керемет бір Тоғжан айтқан шығар, Тоғжанның дауысы, Тоғжанға құсайтын қыз бар екен ау деп кіріп келген кезде Айгерімді көріп, Айгерімнің шынаты шүкіман еді ғой.
шүкіман ғой. Сонда ай керім, ай керім деп ғашық болған адам ғой енді. Содан айгерім болған. Иә, айгерім болып кеткен. Сондықтан да қазіргі драматургтер деп мен айтайын, иә. Және режиссерлер де айгерімнің образына онша көп көңіл бөлмейді. Неге екен білмеймін. Ол деген керемет тұлға ғой айгерім. Абай да қасында жары, ғұлама жарының қасында бостан босқа адам жүрмейді ғой. Сахналық ғұмырыңызда көп деген кейіпкерлердің монологын жан дүниеңізден өткіздіңіз. Жадыңызда қалғаны бар ма? Жадымда қалғандары мынау ситуацияға байланысты дейді ғой. Монологтар еске түсіп тұрады. Қазір менің өзім есіме Роза Мұқанның Сара деген пьесасы да мен әзанан ойнайым. Сондағы монолог қазір есіме түсіп отыр. Ұрпақ керек. Ұрпақ. Жарымды қисам тек саған ғана. Осыны тұт жаныңа. Басқа емес. Бөтенге емес. Адалдыңға оны қиярмын. Кісілігіңді мойындап, барымды салдым алдыңа. Шерменде болған көңілдің шемені батты жаныма. Дайынмын. Дайынмын. Ұрпақ үшін жаннан тәтті жарымның құрбандығы болуға дайынмын. Мен тіледім ұрпақты. Ол тілегенде сұрағанда жоқ. Сұрағанда жылаған мен. Ол ұйқылы ояу әзірге. Күліп тұрып тұнжырайтын. Тұнжырап отырып ойға бататын. Қысқасы күлкісіне мен сенбегем. Маған айтпайтын. Мен артпайтын. Айыптамайтын мені. Бірақ. Бүгін кездесесің екеуім. Жұптасасың, қауышасың, ғысыл айтып, дәретпен бар, иманың дүйіріп, құрсақ көтер. Ғажап, мен көрдім бұл спектакльді. Өзің қарабасын ғана ойлап тұрған жоқ? Иә. Yeah. Ұрпақ керек деп тұр. Ұрпақ керек. Осындай әз аналар көп болсыншы. Жұрт неге маған жауапты деп бостан босқа кішірме, талантты болу қауіпті, талантсыздардың ішінде дейді. Фариза апа. Талантты болып қауіпті. Мен енді өзім жайлы өзіме ондай баға бере алмаймын енді. Сонда керемет мен гениальный талантты актрисамын деп айта алмаймын енді. Сіздің қарапайымдылығыңыз ғой. Сіз талантты актрисасыз мен үшін. Жаным, рахмет. Мүмкін. Шынымен де солай шығар. Себебі мен театрсыз өмір сүре алмаймын. Мен театрға бүкіл қанымен жанымен сіңіп кеткен адаммын. Үлкен жетістікке жету қорқыныш емес. Үлкен жетістікке ұмтылмау осы қорқыныш дейді. Иә. Yeah. Қазіргі ұмтылысыңыз, шығармашылықтағы алдағы жоспарыңыз. Әртіс ешқашан да бар ғой, мен болдым, мен ойнап біттім деп айта алмайды. Менің болар ролім әлі алда дейді. Нағыз әртіс әлі де алда. Жоспар деген өте көп. Роза Мұқан пьеса жазып жатыр. Жазып бітті. Бопай ханым жайлы маған өз басыма өте қатты ұнады. Себебі Розаның рахмет сөз саптауы өте кереметті. Соған қазір сол пьеса жазылып жатыр. Қатты үлкен ізденіс үстінде болдық. Талай тарихты том-том кітаптарды іздеп қарастырдық. Енді шын айтса театрда мынандай өзі біз суеверный адамдармыз ғой. Қатты болашақта қандай жоспарларымыз бар дегенге айтпайсыз. Біз айтпаймыз, білесің. Мен суеверный адамы орындалмай қалуы да мүмкін. Жоспарыңыз орындалсын. Әмин. Құдай қаласа күзде үлкен дүние күтеміз. Сол кезде барымыз орнымыздан тік тұрып сол жақсы дүниеге қол соғайық. Құдайға шүкір. Ләйлі Ақназарқызы. Рахмет. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Жақсылық тілейміз. Тірі адамның жүректен аяулы жері бола ма? Рақымдылық, мейірбандылық әртүрлі істе адам баласын өз бауырым деп, езіле ойлағандай оларға да болса игі ет демек, бұл жүректің ісі. Адамшылықтың алды ғаделет, махаббат сезім. Ол жаратқан Тәңірінің ісі.
Бұл Сара Сөз.